Бүгін облысымыздың құрметті азаматы, әрі қоғам қайраткері Жарасбай Сүлейменов 70 жасқа толды. Журналистика саласында талай жылдар бойы тер төгіп жүрген азамат көптеген шәкірт тәрбиелеп, 30-ға жуық кітап жазған. Мерейтой иесінің жетістіктері республикалық ғылыми тәжірибелік конференция барысында сараланды. Жарасбай Сүлейменов журналистика саласындағы жарты ғасырға жуық белесте өзіндік орнын қалыптастырған. Елдің көкейіндегі қордалы мәселелерді қопарып жазудың нағыз шебері. Ол өзінің өзекті мақалалары мен оқырман қауымның жүрегінен орын алған. Бүгін адамдықтың да, мамандықтың да биігіне тұрақтаған жанның 70 жылдық мерейтойы тойланып отыр. Мерейтой дегенге қоғамдағы көзқарас әртүрлі ғой. Мен өзім ойлаймын, бұл бір халықтың алдында, елдің алдында есеп беретін кезең, өзім жүріп өткен жолыңа көз салып, өзім жалпы тағдырыма ризамын. Жас кезімнен қара шаңырақ Ленин туы бұрынғы қазіргі Солтүстік Қазақстан газетінің табалдырығына аттап осы журналистік жолды қаладым. Сол жолға енді өзім өмір бойы адал болдым деп айта аламын. Жарасбай Қабдоллаұлы журналистикадағы қызметін 71-ші жылы жергілікті Ленин туы газетінің тілшісі болып бастайды. 10 жылға жуық уақыт Қазақ радиосының меншікті тілшісі болып жұмыс істеген. Кейін тағы бірқатар жерде тер төккен азамат қазір Солтүстік Қазақстан газетінің директоры әрі бас редакторы. Жиын барысында облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың жерлесімізге жолдаған құттықтау хатын орынбасары Руслан Әлішев оқып берді. Шығармашыл жан талай шәкірт тәрбиелеп, білгенін бойында бүкпей бөліскен. Еңбегі еленген жерлесіміз жуырда ғана Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің құрметті профессор атағын иеленді. Жарасбай Сүлейменовті құттықтау үшін оның бұрынғы әріптесі, қазіргі кездегі жақын жолдасы Кәрібай Мұсырман Нұрсұлтан қаласынан арнайы ат терлетіп келіпті. Меншікті шығып кеттім, Ленин туы газетін. Сол кезден бастап арамызда жақсы қарым-қатынас орнады. Маған ол кісі үйіп-төгіп тапсырмаларды беретін, мен соны ұрқылдатып жазып жұмыс істейтінмін. Сондай әріптестік тұрғыдан ағалы інілдей болып кеттік. Одан отбасымызбен араласып өмір бойы сыйластық үзілмей келе жатыр. Азамат қаламгер қайраткер атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференция соңында жазушының өзі және қызы жазған «Дара жол» және «Әке жолы» туындыларының тұсауы кесілді. Жалпы шығармашыл азаматтың 30-ға жуық кітабы бар. Маржан Қасымбек, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.